Алматыда ертеңнен бастап карантин талаптары жеңілдейді. Сол себепті демалыс күндері сауда орталықтарына жұмыс істеуге рұқсат берілді. Жасыл мәртебесі бар тұрғындар және вакцинаға қарсы көрсетілімі бар адамдар сауда үйлеріне кіре алады. Барлық азаматтар ашық қосымшасын қолдануы тиіс. Алматының бас санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшиннің айтуынша, ПТР тестінің теріс нәтижесі бар адамдарға және екпеге қарсы медициналық көрсетілімі бар жандарға жасыл статус беріледі. Сондай-ақ 6 қыркүйектен бастап ашық қатысушылары түнгі 12-ге дейін, ал оның көшбасшылары түнгі 2-ге дейін жұмыс істей алады.